Петропавлдық жас отбасы салтанатпен Жомарт Уәлиевтер үшемнің атанасы атанды. Бұндай қуанышты оқиға облыстық перинаталдық орталықты соңғы 5 жылда алғаш рет орын алған. Астана күні қарсаңында өмірге келген егіздердің жағдайы қазір жақсы. Бақыт атанамен жүздесіп қайтқан тілшіміз Мағжан Ахмадина баяндайды. Бұл үшемнің үлкені Арай, әрі қыздардың ішіндегі тынышсызы. Ол сіңілері Айша мен Алуадан бірер минутқа бұрын туыпты. Егіздер үшінші шілде күні таңғы сегіздер шамасында дүниеге келген екен. Бақытты атана отбасыларында көп ұзамай үш қыз бала болатындығын наурыз айында білген. Біріншісі Арай, Айша, Алуа. Енді Арай Айша деп, Арайды өзім қойдым, Арай Айшаны. Жомарт екеміз бірігіп қойдық, Алуаны Жомарт өзі қойды. Бірінші біз енді қуандық, жас та болды, сосын өзіміз өз қолымызға ұстап ойладық, Алланың берген сыйлығы деп. Қазір қыздарды үйде 4 жасар ағалары мәди күтуде. Ол қарындастарын көруге асық. Бірден үшемнің әкесі атанған Жомарт та балаларын құмарлана іскеп, қуанышын жасыра алар емес. Жас отбасының ендігі арманы өз баспаналарына қол жеткізу. Отасқандарына 6 жылдан астам уақыт өткен жанұя әзірге ата-анасымен бірге тұрады екен. Әрбір жас жанұядағыдай бізде пәтер мен қиыншылықтар бар. Енді соны енді шешеміз деп ойлаймыз. Ең біріншіден сол пәтер мәселесімен айналысамыз. Бұл балапандардың тұратын жері, ең бірінші тұратын жері шаңырағы болу керек. Қазір қыздардың да аналарының да жағдайы жақсы. Әрбірі екі келіге жуық болып туған үшем әзірге дәрігерлердің қадағалауында болады. Уәлиевтер отбасындағы балаларды бізде күттік. Өткен салтанат бізде үнемі тексеріліп жүрді. Шілденің ішінде бізге түсті. Қазір жағдайлар жақсы. Дәрігерлердің қарауында. Жалпы жыл басынан бері өңірімізде 2363 сәби дүние есігін ашқан. Мағжан Ахмадина, Жұлдыз Бегерімқанов, муниципалдық телеарна.